Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 1997 жылғы жарлығына сәйкес біздің елімізде 31 мамыр саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні болып бекітілді. Осы күні тоталитарлық жүйенің құрбандары болған отандастарымызды еске алып бас иеміз. Деректерге сүйенсек, 1920-1950 жылдар аралығында КСРО-дан 40 миллион адам қуғын-сүргінге ұшырады. Оның 100 мыңнан астамы қазақстандықтар. Әдеттегідей көбіне саяси террор құрбаны ұлт зиялылары болды. Осы жылдары ұлтымыздың көрнекті өкілдері Ахмет Байтұрсынұлы, Әлихан Бөкейханов, Міржақып Дулатов, Мұхамеджан Тынышбаев, Бейімбет Майлин, Мағжан Жұмабаев, Ілияс Жансүгіров, Сәкен Сейфуллин, Санжар Асфендияров, Сұлтанбек Қожанов, Тұрар Рысқұлов тағы басқаларының өмірлері үзілді. Қазақстан территориясына 2 миллионға жуық адам жер аударылса, жергілікті халықтың көбі ашаршылықтан қырылып, 1 миллионнан астам адам басқа елдерге көшуге мәжбүр болды. Репрессия жылдары Қазақстанға 800 мың неміс, 102 мың поляк, 19 мың корей, 507 мың солтүстік Кавказ елдерінің өкілдері жер аударылды. Сондай-ақ қазақ жеріне күшпен Қырым татарлары, түріктер, гректер, қалмақтар, өзге де ұлт өкілдері көшірілді. Жалпы елімізге 1 миллион 500 мың адам жер аударылды. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 1993 жылдың 14 сәуірінде жаппай саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау туралы жарлық шығарған соң 51.772 адам ақталды. Жалпы 1954-1994 жылдар аралығында 90.419 адамның жазықсыз жазаланғаны дәлелденді. Аштан қырылғандар миллиондап, атылғандар мыңдап саналады. Демек, қазақ өзінің қанға бөккен тарихының әр дерегін, жәдігерін ерекше сақтауы керек. Осы қанқұйлы жылдардың оқиғасын, оның жазықсыз құрбаны болған адамдардың есімдерін мәңгі ұмытпай, оларды әрқашан есте сақтау, өткенде салауат етіп, ақтаңдақтар ақиқатына тереңірек мән беріп ұғыну бүгінгі ұрпақ парызы.